Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен беляши пісіретін боламыз. Ең алдымен жылы суға ашытқымызды қосып, және тұз, қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Еркеледік ойнап өстік ауылда, бар еді ғой достарым да жанымда, есейдік пе айтшы досым расында. Әрі қарай видеода көріп тұрғанымыздай ашытқымыз осылай көпіру қажет. Сосын оны ұнға қосып, жақсылап қамыр илейміз. Ұшқым келді менің ғарышқа, жерден алысқа, бала кездегі арман. Уақыт зулап бара тоқтамай, армандар жоқ қалай, орындалмай қалған. Сұйық майымызды қосып, қамырымызды илеп, дайын болған қамырды жылы жерге 2 сағатқа көтерілгенше қойып қоямыз. Салмасын дайындаймыз, ол үшін пиязды ұсақтап турап аламыз. Қайда кетті балалық шағрасында? Ұрысты таяқты да жеп алдық, ойын қуып үйге кірмей кеш қалдық, сол шағым орал. Тартылған етке пиязымызды және тұз, бұрыш қосып жақсылап араластырамыз. Біздің салмамыз дайын. Жерден алысқа, бала кездегі арман. Біздің қамырымыз әдемі болып көтерілді. Енді қолымызды және дастарханымызды майлап, қамырымызды ыдысынан босатып, 15 бөлікке бөліп шығамыз. Қамырды жұқалап қолмен жайып, арасына салмасын саламыз. Бір ас қасықтан жұқалап салып шықсаңыздар жетеді. Видеодағыдай түйіп шығасыздар. Майымызды қыздырып, жақсылап екі жағы қызарғанша пісіріп аламыз. Жерден алысқа, бала кездегі арман. Мінекей біздің беляшиларымыз дайын болды. Жұп-жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын. Менімен болғандарыңызға рахмет.